Амандасу пайғамбардың сүннеті, сәлемдесу әр адамның міндеті. Басымды иіп сәлем бердім баршаңа, өйткені ол адамдардың бір-біріне құрметі. Ауыр сөйлеп артық айтпа жақынға, көрмес деген сірә сілтеп асыра. Реніш кетіп өкпе қалар, бәрібір жүрегіне жүк саларсың қапыда. Дұрыспенді мұнымыз жарамайды, сөз сүйектен өтеді жаралайды. Өмірде бар кезінде емес сені, бәрі кеш болғаннан соң бағалайды. Қысқа ғана жалған мына өмірде, дақ түсірме қардай аппақ көңілге. Адамменен сыйласқанға не жетсін, сол да жетеді бақытты өмір сүруге. Сынбау керек, қиындыққа қисайып сынбау керек. Шаршатады бірақ көз жұмбау керек. Қандай сынақ кез болса да әлсіремей, өзін-өзі әрбір адам шыңдау керек. Сені алға жетелейтін таңдау керек. Таңдауды да жүрегіңмен тыңдау керек. Мына жалған өмірде қиындық көп, жарты жолда шаршадым деп қалмау керек. Ақыл керек, ақымақ болмау керек. Жақсылыққа өзіңді жолдау керек. Өзгенің көмегіне жүгінбейтін, өз-өзіне сенімді қолдау керек. Іздеп келер інің бар болса, бақытың барын содан біл. Аңсап келер ағаң бар болса, ағайының барын содан біл. Аларды біліп, бермегеннен без, ел-жұрты қашып, ермегеннен без. Үйіне қонақ, қонбағаннан без, көптің айтқанына болмағаннан без. Жас боп мәңгі тұрмайсың, бір күні сенде құлайсың. Аз уақыт берді бізге Алла, Рабыңа бет бұрғайсың. 5 асыл бар қолыңда, қадірін біл барында. Ертең ол да сұрылып, жоқ болады жолында. Біріншісі жастығың, кәрілік тұр соңында. Екіншісі денсаулық, ауру басар бойыңда. Үшіншісі байлығың, қадірің біл тоғыңда. Төртіншісі бос уақыт, сақ болшы бос жоюға. Бесіншісі өмірің, өліммен тоқтар соңында. Алла берген сыйларың, мәңгі тұрмас қолыңда. Пайдаланып қайырға, болғайсың Алла тобында. Бауыржан Момышұлы атамыздан бір кісі сұрапты: Бауке, айтыңызшы, өзі жер бетінде ең батыр адам кім депті? Сонда батыр атамыз ойланбастан: жер бетінде ең батыр адам ол қыз депті. Оның мәнісін сұрағанда былай деп жауап беріпті: мен қанша батыр болсам да, бөтен танымайтын елге бір сағатта тұрғым келмей қашамын. Ал қыз болса, барған жерінде жалғыз өзі өмірінде көрмеген, танымайтын адамдармен тіл табысып, сол елді біріктіріп, елде қыла алады, сыйлата да алады, алыса да алады. Қаймықпастан ұрпағында көбейтіп, сол елді жеңіп, мәңгі билейді деген. Неткен тауып айтылған тәрбиелік мәні үлкен сөз. Егер саған біреудің қателігі жайлы айтып жатса, Алла бізді де, оны да кешірсін де. Басқа артық сөз айтпа. Мен білетін ең керемет адамдар мақтанбайды, риза бола алады, уақытында келеді, әдепті, үнемі әдейі оптимисті, күттірмей береді, жағымсыз нәрселерге жауап бермейді, басқаларды жамандамайды. Даусыңыздың қатты болуына емес, сөзіңіздің жүрекке жетуіне бар назарыңызды аударыңыз. Гүлдерді өсіріп отырған жаңбырдың суы, аспанның күркіреуі емес. Өзіңді қатты мұқтаж болғанда, тастап кеткен жандарға өкпелеме.
Көңілің ертерек қалса, оны түзеу барынша жеңіл болады. Тек қана өзіңді сөгіп, өзіңнен ғана себеп іздеме. Кеткен адам себепке қарамайды. Ешқашан неге адамдар өзгере береді деп те сұрама. Олар о баста сондай болған. Уақыт адамдарды өзгертпейді, тек олардың бет бейнесін ашып береді. Бір дана ана қызын қасына отырғызып, «Қызым, күйеуіңді ешқашан маған жамандама» депті. Қызы неге деп сұраса, анасы, өйткені сен оны кейін кешіріп, қайта жақсы көріп кете аласың. Ал менің көзіме ол адам құрметке лайықсыз болып қалады деп жауап берген екен. Алладан сұра. Жақсыда тұрар бұл елде, жаман да тұрар бұл елде. Жарығы күннің түссе де, түспесін күннің біреуге. Түссін тек күнің әкеңе, түзету жасар қатеңе. Алатаудайын жүрегің, алақаныңмен мәпеле. Түссін тек күнің анаңа, шуағын төккен санаңа. Сол жанның ұлы жолында өмірдің өзі садаға. Мейірім кеткен заманда, жақсыда барау жаманда. Алладан сұрасаң, алақан жайма адамға.